Ыбырай Алтынсарин атындағы мамандандырылған мектеп гимназия интернаты Торғайдағы Ыбырай атамыз ашқан алғаш қазақ мектебін 160 жылдығымен құттықтау видео челленджін бастайды. Бір Аллаға сыйынып, кел, балалар, оқылық, оқығанды көңілге ықылас пен тоқлық. Торғай даласындағы Ыбырай Алтынсариннің жаққан шам шырағы қазақ елінің білім мен ғылым жолына алғаш нұрын төгіп, бастау болған. Алғашқы қазақ мектебінде еңбек етіп жүрген мектеп ұжымы мен білім алушыларына толағай табыс, білімді ұрпақ, шығармашылық табыс. Ыбырай ізін жалғастырар саналы ұрпақ тілейміз. Осы челленджді республика бойынша барлық Ыбырай Алтынсарин атындағы мектептерге жолдаймыз.